таза қазбот телеграм чаты іске қосылған күннен бастап 1258 өтінім келіп түскен оның 500-ге жоғына кері байланыс түрінде есеп берілді 542-сіне мамандар жауап дайындап жатыр шағымдардың басым бөлігі қоқыс тазалау жұмыстарына байланысты дейді жауапты министрлік еске сала кетейік осыдан 20 күн бұрын Айғұлақ таза қазбот чаты іске қосылған еді сервисті іске қосудағы мақсат экологиялық мәдениетті қалыптастыру